Алло. Привет. Ну, наконец-то звондадың ғой. Иә. Немене, әдемі болып келіп алғансың? Енді әдемі қыздарға әдемі болып звондаған дұрыс қой. Ой, кеш Лаураға вообще смокинг киіп звондайтын шығарсың. Үй, мен оған майкамен отырып звондай беремін. Сен оған еще звондадың ба? Жоқ, жай айтамын. А ты знаешь, как влюбить в себя Ой, девушку? Как правильно себя вести, как правильно себя спозиционировать? Саған қандай балалар ұнайды? Маған ұзын бойлы, шаштары қайырған, әдемі, спортсмен, ақшасы көп балалар ұнайды. Лаура номері бар дедің ғой, маған жібере салшы. Фу, сен маған ұнайсың. Тормоз. Бұртиғаныңды сүйдім, сүйгенім үшін күйдім, не десе.